Ассаламу алейкум, автосиер қауым, сіздермен бірге Майкар Кезет, мен Ерғазы Әзімханұлы, сіздерге ерекше контентті сыйлай беруден жалықпаймыз. Бүгін бізде ең жылдам суперкар, Қазақстандағы жалғыз, сіздер көптен күткен McLaren 720S, және де оның иесі Заир Жұлдызды шолуда. Кеттік! Заир, ассаламу алейкум. Алейкум салам. Мен бүгін, құрметті достар, сіздердің аттарыңыздан, яғни халықтың атынан келіп отырмын, және де сіздер қоятын сұрақтардың барлығын Заирға қоятын болам. Ал Заир әдеттегіде бізге шоу жасайтын болады, иә? Максимально қазақша сөйлейтін болады, егер қиындап жатқан жағдайлар болса. Шала қазақский болады. Все, смело, Заир, біз сені тыңдауға дайынбыз. Не деген, мынау космос машина, не деген анаконда ғой мынау? Мынау McLaren 720S, ол английский машина. Аха, британдық көлік. Иә, британдық көлік. Ал не айтам? Бұл спорткар емес, бұл суперкар. Суперкар. Аха, енді біздің көрермендерімізге, түрлі-түрлі, қазір ауылдан қарап отыру мүмкін, қаладан қарап отыру мүмкін, оларда әртүрлі көлік, и олар қызығып, сенен сұрағысы келіп тұр. Суперкар мен спорткардың разницасы неде? Разница ол бағасы. Иә. Ыңғайсыз көлік. Өте ыңғайсыз. Өте, иә. Оны қазір біз ішіне отырған кезде сезінетін боламыз. Аха, ары қарай. Тағы да ол өте жылдам машин. Иә. Өте жылдам және де жеңіл, иә? Иә, дұрыс. Аэродинамикасы мықты деп мен шоу жасап кетсем, иә? Кел көрсетем саған. Все, да, аэродинамикасы, сыртындағы карбондары, дизайны не ұнайды? Кел көрсетем. Фарын ішінде радиатор тұрады. Аха. Яғни бұл соны желдету арқылы суыту керек, дұрыс қой? Иә, дұрыс. И кел мына жаққа. Мына жақтан да аэродинамика, ауа өтеді. Көріңіздер ғой? Иә, мына жақта да радиатор бар. Барлық жағында радиатор, стоп. Артындағы қозғалтқышта бұл көлік көлемі 4, 720 жылқының күші бар, яғни арғымақтың күші бар, және де екі турбо компрессор бар, екі турбина. Екі турбинасы бар. Дұрыс. И мына аэродинамиканың барлығы сол 720 жыртқышы бар қозғалтқышты суыту үшін. Ал қозғалтқыш мынау артқы жағында орналасқан, қадымғы суперкарларға тән нәрсе ғой, да? Иә, достар, осындай болсын, басқа болсын машина іздесеңіздер, MyCar.kz-тің приложениясын, яғни бағдарламасын өздеріңіздің телефондарыңызға жүктеп алыңыздар, қолданыңыздар. Обязательно осындай машиналар шығып қалатын шығар. Қазір бұндай машиналар жоқ шығар ол жақта, но болашақта осындай машиналарды сіздер сол жақтан аласыздар деген ойдамын. Сол үшін жүктеңіздер, қолданыңыздар, өте пайдалы. Енді Заир, сыртында не ұнайды, не ұнамайды, не ыңғайсыз, не ыңғайлы, нені ауыстырдың, нені ауыстырмадың, барлығын по полочкам. Қазір бұл машина полный стоп. Аха. Бірақ мына жақта так таза, таза, дұрыс па? Таза дөңгелек болады. Таза это как? Новый, новый. А, новый, жаңа. Я, жаңа дөңгелек болады. Дөңгелектер қанша шықты бағасы? $7000. $7000. Біздің теңгеге шаққанда примерно 3 миллион теңге ғой. И 1 миллион теңге резина. 1 миллион теңге резина. Сонда 4 миллион теңгеге, яғни $10000-ға сен просто дөңгелектерін салдың. Иә. Біздің адамдар $10000-ға не көлік аламын деп қатты бас ауырып, анау объявленияларды былай қарап, былай қарап жатқан кезде Заир барып дөңгелек алып сала салған екен. Жақсы, жақында естідім, инстаграмнан көрдім, сен алдыңғы әйнегін ауыстырдың, ә? Жоқ. Ауыстырмадың ба әлі? Мен мына жаққа қазір бронеплока істедім. Бронеплока істедің, аха. Кел көрсетем. Мынау Ташкентте болды. Ташкентте болды? Ох, қалды. Есігінің үстінде, міне біз есігін ашқан кезде бұл есік былайынан жоғарғы жағымен бірге ашылады. Көрдіңіздер ғой, иә? И жоғарғы жағында міне бұның әйнегі бар. Сол әйнегін Ташкентте Заир сындырып алған екен. Күннен ба? Ыстықтан ба? Ташкентте өте ыстық болды, 50 градус. Сонда Дубайдағы жүрген көліктер қалай бұл? Білмеймін даже. Бірақ бұл минус. Иә, өте үлкен минусы. Егер бүйтіп сынып кете беретін болса, оны ауыстыра берген тоже сенің қалтаң резиновый емес қой, ақшаң көп емес қой. $1000 шықты таза айна. Айна $1000? Иә. Яғни 460 мың теңгеге просто мына айнаны ауыстырды. Иә. Өте қымбат екен, ә? Тағы да қандай вложениелар жасадың? Тағы да қандай минустар бар екен? Все, в принципе.
Бронепленка істедім. Басқа ештеңке жасамадың? Иә, yeah, бронепленка. Бұрының аэродинамикасы yeah. өте мықты, сыртынан, шетінен, артынан, үстінен қарасаң да, бір истребительге ұқсайды. Иә, yeah. мына жақта бірақ интересный фишка бар. Так, мынау ашылмайды, только откручивается. То есть, я, чтобы масло поменять, керек на... Нам бәрін разбирать ету керек. Я разбирать керек. Сонда, қараңыздар, біздің қарапайым көліктердегіде бүйтіп капотын аша салмайсың. Мысалы, мен даже басқа көліктерге шоу жасаған кезде осындай артқы жетекті оларда да ашылатын. Яғни капот ашылмайды екен. Капотын ашу үшін барлығын кәдімгі мотордың бетіндегі пластик, Lexus-тың бетіндегі пластигін разбирать еткен сияқты, бұны да разбирать ету керек екен. Мынау спойлері, бұл қырандыкіндей өзі қойылып алған спойлер емес. Мынау спойлер емес, мынау антикрыло. То есть, бұл самолеттегі жұмыс істейді. Иә, бұл самолеттегі дейді ғой, сіз тормозды басатын болсаңыз, қатты келе жатып, мынау қатты көтеріледі. Ашылады. Иә. Ал егер сіз қатты скоростпен кетіп бара жатсаңыз, сізге мынау желдің барлығын тез жіберу үшін бұл төмен кетеді. Иә, yeah, дұрыс. Бұл кәдімгі самолетті анау отырасыз ғой терезесіне қарап, yeah, yeah. сол кезде бүйтіп көтеріліп түсіп жатады ғой, сол міне машина көлікте бар. Да, yeah, дұрыс. Машаллах деп өзіңе. Мына енді дәл қазіргі сәтте сіздерге бұл көліктің ішкі салонын көрсетейік, қалай екен. Мысалы, мен асығып келе жатырмын. Аштым. Ойбай. Бірақ бұл көлікке асықпайсың ғой? Зачем да куда-то торопиться ты на Макларене? Міне отырдық. Прям кәдімгідей истребитель сияқты. Үстіңнің барлығы, мына жақтың барлығы прям истребительде отырған сияқты. Қара, бәрі саған қарайды. Иә, бүкіл нәрсе маған қарап тұр. Яғни панель болсын, саймандар панелі болсын, немесе ортадағы мультимедиа болсын, барлығы жүргізушіге әдейі бүйтіп бет бұрғызық болған, иә? Иә, и мынаның ішінде жалпы пластиктан жасалған нәрсені іздеп табу өте қиын екен. Біздің көліктер секілді. Қиын, жоқ. Жоқ, да, вообще жоқтың қасы. Немесе кожа, немесе алькантара. Алькантара ба? Иә. Алькантара, немесе карбон, да? Да. Тек кнопкаларының бәрі пластик демесең, әйтпесе қалғаны барлығы осындай. Біздегі енді Камриге қатты қызығушы, Камри боттар өте көп. Мультируль қайда дейді, мультируль, кнопка как мен, нан ауыстырам мен дейді ғой, специально. Ой, руль мультируль емес екен, все, комплектация төмен, я не беру. Дейтін адамдарға айтарым, бұл жақта бұл андай суперкар болғандықтан, бұл қатты жүруге бағытталған көлік болғандықтан, сен қатты айдап келе жатып, қолың бір нәрсеге тиіп кету мүмкіндігінен, бұл жақта нені кнопкаларды алып тастаған. Дұрыс қой? Иә, тағы да айтамын. Мына жақта мультируль керек емес, потому что мына жақта бәрі голосовое управление. Голосовое управление. Иә, айтасың музыку включить, ол саған включить. Короче, мына жақта аны басасың, иә, айтасың. Алисаны, короче, ішіне кіргізіп қойған ғой. Иә, только не Алиса. Алиса емес, бұл жақта кім? Айка. Айка? Иә. Потому что Казахстан. Айка екен. Иә. Все, от алдыратыны барлығы өте қызықты жасалған. Лишне ондай. Артық ештеңе жоқ. Көр, мына жақта, это коробка передач. Иә. Мына жақта самый интересный көр, парковка жоқ. Парковка жоқ, патрон. Коробка робот. Все, нейтралка қоясың, ручник и все, жүресің. Это вперед, назад, заводить. Мынау жоқ, бұның бәрін білемін ғой. Мынаның барлығы это спорт режим. Спорт режим, сосын оны активировать ету керексің. Да. Ал, бас. Давай, отандар. Дауысын естейік. Ой. И қарама жақта. Міне, бұл жақта саймандар панелінің өзі екіге бөлінеді. Ол трек және де кәдімгі қарапайым қалада айдайтын не? Да. Прибор. Да, енді қараңыздар, мысалы актив басам. Аха. Трек қоям. Міне, трековый қойды, бітті. Мына жақта тек қана скорость көрсетеді. Yeah, скорость, передач. Қаншасы передач екен? Yeah, и все. И тахометр. Тахометр. Иә, yeah, обороттары қанша болып жатқаны. Все. И именно қарапайымға қойсақ, ол қарапайым спидометр көрсетеді. Дұрыс. Теперь кел көрсете саған самая интересная фишка. Аха. Иә, мынау шлеммен отырады. Шлеммен отырады. Потому что я бұл спортивная машина. Жалпы маған мультимедиясының өзі былайынан көлденең орналасқаны қызық болып тұр. Барлық машинада ол альбомный болып орналасқан, мына жақта прям портретный Тесла. Теперь интересный бас тормоз қазір. Қара, камера заднего вида. Аха. Полностью мына жақта шығады. Аха. Бұл мысалы 17-ші жылдан шыққан көлік болса да, камераны осы жаққа панельге істеп болған. Мына жақтан емес. 360 емес бірақ. Жоқ. 360 емес. Все. Аха.
Надо басасом, у нас морда поднимается. Если лежачки полицейские. А, чтобы бамперді жұлып алмасы үшін, мұны жердегі мұна кнопканы, яғни батырманы бассаңыздар, алды көтеріледі екен бамперден өту үшін. Бұл жақта я дрифт көмектесетін бар. Яғни сіз дрифтті қаншалықты занос болсын, болмасын, соны таңдай аласыздар. Дұрыс қой. Мені қараңыздар дрифттің несі, углы. Это вот сильный угол. Қаншалықты дрифтовать ету керек, соны көрсетеді. И бұның тағы да ерекшелігі, мысалы, лепестоктары, бұл мысалы сіз плюсқа бетіп қоя аласыз ғой, и артқа бетіп минусқа қайтан бетіп надан қоя аласыз прямой. Екеуі бір-біріне получается взаимосвязаны ғой, яғни бір-бірімен байланысты. Біздің мысалы менің камерамда мына плюс болса, мына минус болды, басқа қойылмайды ол. А мына да плюсті мынамен де қоя аласыз. Енді сіз асық беатқан кезде каждый секунд маңызды ғой, да? Иә, дұрыс. И біздің бойымыз ұзын, мысалы менің бойым 1.80, заявка 1.90 даже, да, наверное. И мына үстіміз тиіп тұрған жоқ, басымыз, көрдіңіз ғой. Яғни мына орындықтары өте ыңғайлы жасалған. Бірақ көлік Зайырдың айтуы бойынша ыңғайсыз. Иә? Ыңғайсыз. Мына көлік пойдет, но неге ыңғайсыз? Жесткая машина. Өте, иә. Тақ-тақ-тақ деп, иә? Иә. Мен вообще ұнатпаймын ондай жесткісті. Красота требует. Егер иә. Lexus айдап жүрген, там комфортный Mercedes, Maybach айдағысы келетін адамдар бұл көлікке қызыға қоймас. Өйткені сіз каждый ямадан өткен кезде, как будто төмен жағыңызда головкин отырып, почкіңіздан ұрып отқан сияқты. Бұл машин чисто, брат. Кайфовать етеді. Иә, вечером оделся, шықтың, қызы алдың, там один лаунж бар, заехал, отырдың, шықтың, все. Мына мысалы сен гостиницаға или бір жерге барсаң, швейцарларға доверить етіп кілтін бере аласың ба? Ана жақта специальная функция бар. Мысалы қараңыздар, валет паркинг деген функция арқылы сіздер көлікті кілтін сіз беретін болсаңыз, ана функцияны қосып кетесіз. Да, и ана жақта уже өзің настройка істейсің. Допустим, разгон не больше 10 км/ч, чтобы сиденье не мог двигать, чтобы когда заглушил, завести там не смог. Ага. Көп плюс-минустары. Я бәрі функция бар. Айдап кетпес үшін, яғни сіз арата пароль қоясың, еще. Иә, парольмен соны қоясың. Өте қызық, иә, өте күшті нәрсе. То есть разогнаться не сможет, ештеңке. А если ты там час будешь ездить, а он 10 км/ч мен час будет ехать туда, да? Нет, так не будет. Там у него ограничение. Енді моторын ашып жалпы өзің көрдің ба? Жоқ. Көрген жоқсың ба? Пока жоқ. Майын қалай ауыстырдың? Не майын құясың? Қазір ауыстырғанда айтамын. Ауыстырғанда ма? Пока әлі пока білмеймін. Көрдіңіздер ма? Көлік алатын болсаңыздар, Зайыр құсап алу керек қой. Ештеңкесін білмей жатып, просто көлік ұнады и мен аламын. Ақшам жетіп тұр ма? Аламын, да? Иә, поэтому мен жұмыс істеймін. Иә, чтобы осындай кайфовать етуші. А зачем нужны? Қалай ұрыша айтамын? Зачем нужны деньги? Если они не приносят пользу. Да, если ты не кайфуешь. Ты должен зарабатывать. Только вот ради вот этого надо зарабатывать. Надо машину мен тюнинг семь. Хлай, брак, интересный тюнинг семь. Ага. Конкурс среди подписчиков будет. Ага. Кто нарисует лучший тюнинг, я тот тюнинг сделаю на эту машину. Е-мое, карбон. Да? Карбон мен. Прям. Көрдіңіздер ма, сіздер құдай қаласа, егер Зайыр сол конкурсты істеп жатса, мына жерге инстаграм қалдырамыз. Сіздер сол конкурсқа қатысып, ана үйде қиялданып, бір ана математика дәптеріне сүйрет салып отырасыздар ма? Сол кезде. Если бірінші орын аласыз, все, проблем нету. Біз істейміз. Сол тюнингті, иә? А ол адамға бір нәрсе там, что-то светит? Обязательно подарок сделаем. Подарок, да? Да, можешь покатаем даже. Макларен, да? Yeah. Можешь за руль посадить. Можешь за руль посадить. Сол үшін мотивация болсын, құрметті достар. Мына жақта двигатель жоқ, мына жақта... Жүк салғыш? Иә. Багажник? Багажник. Аха. Аккумулятор осы жағында? Иә, мына жақта аккумулятор, вот. Аха. 350 мың доллар деген қазіргі теңгемен шаққанда миллион сколько это? Сколько? 180. 180 миллион, да? И у нас, кстати, это мне подписчики подарили. Қолдан жасалған, міне, мәссаған. Кім именно? Вот, Zahir G класс от Кема автосервис. О, красавчик Кема, вот, вообще без проблем. Красавчик. Әдемі, да, әдемі. Мына жерде тек осы сияқты болды ғой, басқа не саласың? Мынау зарядка. Аха. То есть бұл мынандай машина, то есть бір айда төрт рет үш рет шығасың и все максимум. Иә.
Машина выходного дня, дети. Я специально, чтобы машина, ну, зарядка не села, аккумулятор. Ага. Заряд того раз. Да? Кан алып көрсетейік. Мына зарядкасы осындай болады, көрдіңіздер ме? Қа вот. Прикуритель вытянул, поясн, да? И все. Хан шалықты макларын болсын, қандай машина, суперкар болсын, прикуритель обычный көріндің ол. Тағы не салдың, Атсилы мына жаққа багажнике не сияды тағы? Не салдың бір жерге баратын кезде? Ештеңке. Ештеңке салған жоқсың. Тек осы тұрған күйде. И все. Екі ақ адам отырады. Машина для эгоистов. Да. Только для эгоистов машина. Отбасыңмен, семьямен куда-то выехать нет никак. Никуда ты не выйдешь. Кондиционер жасай ма деп сұраған, хотел отыр. Кондиционер? Кондиционер вообще здесь мощный. Ну вот я говорю, такой вопрос, да, кондиционер, да, на кондиционер. Жүзге қанша литр жейді бензин? Білмеймін даже. Өлшемен. Вообще. Мына есігінің ашылуының өзі қызық. Есігінің мына ручкасы қайда деп бағана келіп қарап отыр, адамдар іздеп отыр. Ручкасы мына жерінде орналасқан. Әшін оны басасың, и өзі ашылады. Сосын, ой-ой-ой. Давочуктар ғой. И сосын көтересің, көтереді. Көрдіңіздер ғой, а? Менде естеріңізде болса, Cadillac Escalade болған осындай ламба двері мен. Yeah. Бірақ өте ыңғайсыз етін себебімен. S2-ға барсам, бір нәрсеге барсам, немесе даже кез келген кішкентайымды жоғары жағы төмен жерге кірсем, бүйтіп ашқан кезде есік тиеді төбеге. Сенде ондай болмай ма? Жоқ. Не бывает такого, да? Жоқ, вообще. Көтересің, и чтобы тиеді. Ол жағдай так низкая. Yeah. Бұның ені, көлемі, яғни мынандай жерден жоғарыға санаған кезде 1 метрден сәл асады. Иә. Yeah. Мынау бәрі карбон. Ол атылат карбон, ол монокок. Монокок, иә. Yeah. Yeah. Біз мысалы рамный американистерге қызығамыз ғой, сіздермен бірге. Рамный, білесіздер, ол темірден жасалады. Ал мынада ешқандай да темір жоқ. Бұл карбоновый, иә, монокок. Өйткені салмағы өте аз болу керек, иә. Yeah. Бұл қатты жылдамдықты алу үшін енді секундына қанша? 100-ге қаншада? 2.9 секунд. 209. 2.9 секундты. Бірақ 100-ден 200-ге 4.5. 4.5 секунд. Yeah. 4.5 секундте 200-ге ойлаңыздаршы, барады. Былай там, чтобы люди поняли. M5 Competition 6.5, 6 секунд где-то. 6 секунд. А мынау, иә, мынау 4.20. Ой. 4.5. 4.5, иә. 4.5 деп барады. В общем, компетишн, короче, халк петет ли другого спокойно. Нет, я в целом говорю, просто компетишн өте, қалай, быстрая машина. Ну, өте жылдам көлік. Өте жылдам машина. Yeah. Бірақ мынадан халк болады. Yeah. Өйткені бұл карбоновый монококкадан жасалған, деш. Иә? Иә, бұны... Сколько вес у него, қазір айтам? 1691 килограмм. 1 тонна 600 килограмм. Иә. Yeah. 1 тонна 600 килограмм. Өте жеңіл, по идее. Мына көлік қанша тұрады? Жалпы мен мысалы қазір отырмын да, ана жақта камерадан қарап отырмын, и алғым келіп кетті резко. Давай мен былай айтам, мен мынау көлікті алдым 300 мың и 50 мың растаможка. 300 мың доллар, иә? Иә, и 50 мың растаможка. 50 мың доллар растаможка. 350 мың долларға айналған екен. Еще бұл қашан алдың сен бұны? 2 жыл бұрын? Жоқ. Жақында алдың ғой, білемін ғой, бірақ заказға жоқ бердім. Октябрь месяц. Октябрьде бердім. Иә, бірақ мынау, допустим, 21-ші жылы, бірақ Ресейде там 17-19 жыл только 400 мың доллар тұрады. 400 мың доллар. Yeah, яғни Ресейде курспен бірге қымбаттап кетті. Иә, дұрыс. И получается 350 мың долларға қазірдің өзіне алғысы келсе адамдар аламайды.
Жок. Аламай, дай, кен, сен уақытында алып қалдың. Yeah. Бересің ба 150 мың доллар? А? Жок. Поехали, сейчас. Все, бисмилля. Не застегнуть ремень безопасности водителя. Ремень был жақта обязательно. Біз кізяқты 2 минуттан кейін, 1-2 минуттан кейін өшіп қамай декен, бұл до конца кәдімгі де айтады екен, сен ремень қосылмаған деп. Чо там, наваливать етеміз да, зайыр жоқта деп қойсын ба? Жерге жабысып қойған екен, база жоқ. Мә, жесткий екен. Біздің, емай, біздің нелерді қатты сезеді оны. Ох ты! Ох ты! Мә, жесткий. Каждый тасты сезіп атырмау, прикиньте. Каждый тогда кондиционер осек. Это не машина, которая пенсионерский ездамен жүретін. Зайыр, қарсы емес, біз қатты басуға. Все, топить етеміз. Беспалевна сұрау алдық ұрсатын. Все, кетті қалды міне. Да, бір, екі, жүзге тексеріп көйік. Истребитель, го, истребитель, прикиньте, истребитель, го, мынау деген. Е-май, айтамайм, айтамайм. Это же истребитель. Күшті, короче, жігіттер, 350 мың долларларың болса, алыңдар. 350 мың долларларың болмаса, просто мен сияқты үстіп қарап отырыңдар. Сендерге барынша түсінікті болсын деп айтып отырмыз. Шоу ұнап жатыр деген ойдамыз. Қандай қызықты, кімді түсірейік, кім мынаны түсіріңдер, ананы түсіріңдер, мынаны түсіріңдер деген адамдар болса, машиналары болса, айтыңдар, пожалуйста. Біз қарап, ішінен таңдап, міндетті түрде түсіретін боламыз. Сіздерге жалпы шоу ұнап жатыр деген ойдамыз. Енді біздің кейіпкерлеріміз қазақша түсінсе де, түсінбесе де, біз әйтеуір шақырып отырмыз немізге, өзіміздің шоуға. Бірақ максимально түсініп қарайсыздар ғой, ә? Сол үшін пікірге міндет түрде жазып, каналға міндет түрде жазылып, тіркеліп, достарыңызға таратыңыздар. Біз бұдан да мықты контенттерді сіздерге бере беретін боламыз. Қазақстандағы ерекше көліктер, блогерлар, кім болсын, қандай болсын, бізге бәрібір сіздер жазасыздар. Біз соны істейміз. Ал бүгіндікке осы, бүгінгі шолуынады деген айтамыз, Зайырға рахмет айтамыз. Қоштаспаймыз, келесі кездескенше, майкар кезет, әрқашанда сіздермен. Все, давайте.